Енді өңір жаңалықтары. Еңбек нарығын дамытудың 2024-2029 жылдарға арналған ауқымды тұжырымдамасы аясында өңір тұрғындарын белсенді жұмыспен қамту жоспарланған. Нақтылы кезеңде бұл ауқымды жоба қалай іске асырылып жатыр? Осы жарты жылдықта нәтиже қандай? Бұл тақырып облыс әкімдігінде өткен алқалы кеңесте қаралды. Әріптесіміз Қасымжан Байкүшіков жалғастырады. Бүгінгі басты тақырып халықты жұмыспен қамту және атаулы әлеуметтік көмек мәселелері бойынша жарты жылда не атқарылды? Жауапты сала мамандары бекітілген жоспар бойынша жұмыс жасап жатыр ма? Басқарма басшысы баян етті. Оқуға 400 миллионнан артық аша қаралып, бізде 1200-ден жұмыссыздық кәсіп тоқтымен қамту жоспарланған болатын. Бүгінде 86% жұмыс кезеңінен оқуды өтті. Жалпы жылдың соңына шейін оқыту курстар жыл соңына шейін көзделген толығымен орындалатын болады. Облыс бойынша 38936 жұмысқа орналастырылып, оның 100% электрондық еңбек шарттарымен толығымен шарттар жасалып, 81.6% міндетті зейнетақы төлемін төлеп отыр. Бақылауда ұстап отырмыз. Өткен жылдың бірінші шілдесінен бастап облыстық еңбек мобильді орталығы құрылып, Тараз қаласы мен аудандарда мансап орталықтары ашылған болатын. Былтыр дәл осы уақытта біздің өңір атқарылған жұмыстар бойынша республикада бірінші қатарда болды. Ал биылғы атқарылып жатқан жұмыстар әкімнің көңілін көншітпеді. Методиканы қарастырып алыңыздар, әріптестер, болмайды ол. Бізде жарты жыл өтті. Орындаушыларыңыз біздің сұрағы емес ол. Біз ықпал ете алмаймыз деп отыр. Не істеп отырсыздар мына жақта? Атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны кезең-кезеңмен азайғаны жақсы динамика негізі. Дегенмен қаржылай көмек расымен мұқтаж жандардың қолына түсу керек. Жа гранттарды айттыңыздар, грантты қалай бөлініп жатыр? Оны транспарентті түрде мынау ашығын қалай көтереміз сол мәселе. Аудан әкімдері мен бөлім басшылары бас қосқан жиын соңында аймақ басшысы дәл қазіргі атқарылып жатқан жұмыстардың сылбыр екендігін атап, нақты тапсырмалар берді. Бұл айтылған мәселелер бақылауда болады. Қасымжан Байкүшіков, Айқын Ақпарат.